Қажымұрат Шешенқұлы сіздер үшін осындай тамаша әнін шырқады. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Керемет әніңіз. Көңілде бар, ішінде сезімде бар. Тамаша әуезден. Енді жасыл диванға жайғасып, сұхбатпен жалғастырайық. Әніңіз үшін көп-көп рахмет. Расында да балқып отырып, ерекше бір сезімге беріле отырып тыңдадық. Я Назеркеге қатты ұнады сіздің әніңіз. Ал енді көрерменмен бір аман сәлеміңізді түсіп алыңыз. Ассаламу алейкум, ардақты қазақ елі. Мынау келіп жеткен республика мерекесі құтты болсын. Жалпы осы біздің ұлттық мерекеміз әрқашан бізге жақсылық, қуаныш алып келсін. Әр отбасы аман болсын. Таңшолпанды бізбен көріп отырыңыздар. Осындай тамаша әндерменен бөлісіп отырамыз. Сіз кәдімгі Таңшолпанның жүргізушісі болып кетуге дайын тұрған адамсыз ғой. Үйреніп қалдық қаншама. Иә, тілім әбден жаттыққан дейсіз. Ол керемет, себебі тікелей эфирге келген көп жан не қойған білмей қалып толқып жатады. Сізде ондай қасиет жоқ екен. Мен енді жаңа әріптесім мына айтып жатыр ғой, Назеркеге ерекше бұл әнін алды деп. Жалпы маған әнінде, сөзінде барлығын өзі жазып, өзі өңдеп жасай алатын жандарды қатты құрметтеймін. Сіз дәл сондай жанның бірі екенсіз. Рахмет. Сөзінде әнді өзіңіз жаздыңыз, иә, жаңағы туындының. Бұл ән енді 2002 жылы шыққан. Сөзді әні де өзімдікі, яғни менің 20 жыл болды, иә. Иә, 20 жыл болды мен, 20 жылдығы. Менің үлкен атам Қисагер сондай жаңағы кезінде мынау оңсызды суырып салма ақын болды. Нағашыларымда сондай ақын кісілер болды. Қанмен келген талант екен ғой. Және сондай бір терме жаңағы жырларды айтатын кісілер болды нағашы жағым. Үлкен әкем жаңағы кезінде мынау батырлар жыры, қисса дастандарды мынау үлкен апасынан, анасынан жаттаған кісі екен үлкен әкемнің әкесі. Сол кісінің қасиеті, нағашыларымның қасиеті шығар, енді ақынды деген сияқты. Нағашынан деп нағашылар бір көтеріп жіберші. Әрине, әрине. Нағашы атады. Тамаша. Енді сіздің композиторлығыңыз бар, әншілігіңіз бар. Өзіңіздің әндеріңізді тек өзіңіз ғана орындамайсыз. Елімізге танымал белгілі әншілер де сіздің шығармаларыңызды орындап жүр, иә? Кімдер бар олардың қатарында? Айта кетсек, енді Мақпал апамыз бар, Қадырлы халқым деген әнді орындап жүр. Тоқтар ағамыз, Айқын бауырымыз ағамыз. Көптеген әншілер, жаңағы Досымжан бар, Шахризат бар, мынау Рулан Хазрет деген бауырымыз бар. Меламен тобындағы, иә. Жұлдызай. Сол Жұлдызай бар, иә. Көптеген әншілер орындап жүр қазір менің әндерім. Енді басқа да енді шығып жатқан әншілердің де қоржынында менің әндерім жүр. Жалпы енді көбі тапсырыспен де жазғызады. Жұлдызай ханым тапсырыспен жазғызған еді, өзі қызына арнап. Көремін сені бәрінен қымбат деген. Айқын Төлепберген ба? Тоқта, кім? Жұлдызай. А, Жұлдызай дейсіз. Сіз жаңа Айқын дегенге сұрап жатқан ба? Айқын енді мен өзімнің осы әнді орындап жүргенімнен қызығып сұрады. Бұл әнді мен де орындасам деп жарайды деп рұқсатын беріп орындады. Енді Айқын өз стилімен орындады. Негізі түпнұсқасы осындай стиль еді. Енді бүкіл халыққа тараған Айқынның стилімен кетіп отыр қазір. Жалпы осы әндеріңізді өзіңіз орындайсыз ба, әлде басқа әншіге бересіз бе деген шешімді сіз қалай қабылдайсыз? Жоқ, мына әнді өзім алайын, жоқ болмаса басқа әншіге ұсынай деген. Негізі мен көп деген жақсы әндерді өзім орындадым. Енді бәріне жарнама керек қой, әнді шығару үшін, ары қарай елдің құлағына жеткізу үшін. Сол өзім орындаған әндерді не қылмады да, көбінде мынау танымал әншілердің орындауындағы әндер көбінде танылып кетіп жатыр да. Енді өзім көптеген басқыштарды жол жүруің керек ол жерде. Клибімді қосып сіздерге көбінде келіп, сіздер енді үлкен бізге жарнамасыздар ғой, әндерімізге қаншама керемет жол ашып жатырсыздар. Көпірсіңдер деп айтыңызшы, халықпен көпір, иә, кешіріңіз, алтын көпір, жай ғана көпір емес, иә. Рахмет, шақырып жатқандарыңызға рахмет, иә. Мен мына сені ғана таралғалы қанша уақыт болды, ойбай осы әнді осы жігіт орындай ма деп сөйтіп жатады да. Иә, иә. Мен өйткені клипте ештеме жоқ, жарнама болмады, көбінде елге жаңағыдай көгілдір экраннан көп көрінбегеннен кейін сөйтіп жататын жайттар бар. Жаңа сені сағындым да, мысалға автор сізсіз ба, Айқын орындап жүрген әнің дейді. Мысалға Мақпалжан, иә, Мақпалжан деген әнімді ұсыныңыз, Тоқтар Серіковті орындады, Шахризат Сейдахметті орындады. Сол кісілердің айтуымен танылды. Бірақ енді қазір өзіңіздің шығармашылығыңызға да, яғни әншілігіңізге де көбірек көңіл бөліп жатқанға ұқсайсыз. Кейінгі кезде белсендісіз. Әншілікке енді жаңағы
TikTok менен жанагыдай недер менен Instagram менен жумуш иштеп керек болгон болду го. Эми башка да өзүмдүн жумуштарым бар десе де азыркы соңгу кезде мына неге көңүл бөлүп атырмын өзүмдүн өнөр саласына. Жаңагы энди анчы мен халыктын арасындагы көпүр болдук го. Көпүрлүк кызметибизди адимлеп аткарайык. Мына студияга алып келген гитараңыз менен тагы бир колка салайык адими бир таңга әуенди. Сол айқын орындап жүрген әнді ұсынады. Солай ма? Соны ұсынайын ба? Соны ұсынайын. Авторы өзі. Тұрсынбек Кешубай деген бауырымыздың сөзіне жазылған өзім әнім «Сені сағындым». Түсінбесең де сырын жанымның құлазып жия сені сағындым. Болсыншы деп ем гүлді бағымның Шолпаны жалғыз атар таңымның Неліктен тосын серттен жаңылдың Ақорып жия сені сағындым Болар ау деп ем арқау әнімнің Басқа сезімге бірақ бағындың Деуші едім ғой сенің пәгіңмің Өкініш жүрдеп сені сағындым Атыр алмай таң түндер сабылдым Шарығы сөніп үміт шамымның Кімдер сыйлаған сырға тағындың Қызғаныш лаулап сені сағындым Жалғыз құлазып жүрмін жаным мұң Болшы норы сен алда таңымның Ай бәрекел Тамаша. Өзіңіз ғана орындадыңыз ау деймін, мен білмеймін. Ау, өзіңіз қамда, иә. Қысқа нұсқа болып қалған сияқты болып көрінді де маған арғы. Жалғасын талап етіп отырған сияқты. Сіз келіп тұрғой бергі әріптесім. Үйреніп қаласыздар ғой. Жақсы, енді қазір уақыттың реті келіп жатса, тағы бір сұрармыз. Енді өнер тақырыбынан спортқа қарай ойыссақ, өйткені біздің бүгінгі құрметті мейманымыз Қажымұрат тек қана әнші, сазгер емес, сонымен қатар кәдімгі кәсіби түрде спортпен айналысып жүрген Азамат, оны да атап өтуіміз керек. Халықаралық деңгейдегі біраз жарыстарға қатысып жүрсіз, иә? Ол үшін енді экранға зер салыңыздар, қымбат көрермен, мына бір суретке назар аударыңыздар. Мынау Қажымұрат бауырымыз мінекей. Бұл қай уақытта? Бұл қанша уақыт өтті? Көктемде, май айында ғой деймін, май айында осы Алматыда балуан шолақта болған жарыс бұл. Енді тағы бір нелер болды. Мен ең бірінші жарысым Жалпы бұл енді менің қызығушылығым болған. Бұрын енді басқа спорт түрінде болдым, бокс басталды, одан кейін жаңа жеңіл атлетика, ұзаққа биікке жүгіру деген сияқтыларды спортқа қатты қызығатынмын. Сол әнге келіп, өнерге келіп, артынан енді кейін тағы да бұрынғы қызығушылығым келеді екен адамға айланып. Сосын жаңағы осы темірге қызықтап, ғашық болып темірге сөйтіп ары қарай жалғастырып кеткен Бақытжан деген тренерім болған. Осы маған үлкен шабыт берді. Нұржау, Нұрлан деген бауырларымыз бірге осы неге дайындалды, жарысқа дайындалды. Қырғызстанда өткен жарыс болды. Алғашқы жарысым 6 ел қатысқан, 50 спортшы болды біздің өзіміздің неде жарыс түрінде. Сіз үздік бестікке іліндіңіз. Үздік бестікке іліндім. Сөйтіп қуанып қайттым. Алғашқы жарысым. Қарашаңыздан қарасам, бодибилдингке жақындығыңыз бар, иә? Не сол бұл менс физик жалпы. Яғни айырмашылығы не дейді? Бодибилдинг пен менс физиктің. Белден жоғары көрсетеді. Белден жоғары. Бұл шортикпен шығады. Қысқа немен. Жаңағы бодибилдиктер немен шығады жаңағындай. Тұла бойы барлығы. Барлығын көрсетеді. Аяғында көрсетеді. Денесін жоғары жағын бәрін көрсетеді. Бізді жоғары жағы ғана. Енді осындай нәтижеге жету үшін қазір сізге қанша уақыт қажет болғанын сұрап білгіміз келіп отыр. Өйткені сіздің Instagram парақшаңызды тамашалап, өзіңізден шабыт алып, осы спортқа қызығушылық танытып жатқан жастардың қатары көбейіп келе жатыр екен. Я менің осыны бастағалы, мен 2015-те бастағам негізі. 2015-те үйлендім. Үйленген адам өзі тез семіріп кетеді ғой, білесіздер өзі. Сөйтіп жаңағы қатты семіріп бара жатқаннан кейін жаңағы қарын ішіп май ішіп сөйтіп бара жатқаннан кейін мен спорт залына барамын дедім сол бұрынғы қызығушылығым да бар спортқа деген өзімнің қызығушылығым сосын ары қарай бастадым 2015-те ақырын ақырын жаңағындай күніге 2-3 ретке жаңағы аптасына 3 рет келіп жүрдім соңғы 2,5-3 жылда осы жарысқа қызығушылық болды да жарысқа дайындалдым енді жалпы қатысқаным 7 жыл Тағы бір негативті тұсы бар, енді сізге қатысы жоқ, оның жалпы біздің қазір көптеген жастар, мен білем, осы тек спортпен шектелмей, неше түрлі жаңаға, енді протеин дейміз, коктейлдер, яғни оның барлығы айналып келгенде дәрігерлер айтады, енді соныққа зиян деп.
Siz ne der ediniz жас жігіттерге? Жалпы дәрілер ішетіп тіпті. Протеиннің қазақшасы не? Ағуыз. Ағуыз. Бұл ағуыз денеге зиян ба? Жоқ, ол зиян емес. Бірақ сіз не түсініп отырсыз? Қазір жасанды түрде, яғни тез аралықта бір ай бұрын қарасаң, басқаша сияқты, бір айдан кейін кәдімгі батыр денелі болып кетеді. Қазір мынандай қате түсінік бар да, протеин дегеніміз, протеин ол жұмыртқаның ағы, ет, жылқының еті, сиырдың еті, жаңағындай брокколи деген сияқты тамақтар. Ол қалыпты мөлшерде пайдалы. Енді бұл тамақты ішпей қалған жағдайда, кейбір жол жүріп кетіп бара жатқан жағдайда протеинді қолданады. Протеин мен өзінің қоректігін толықтайды ары қарай. Жаңағы жалпы айтатыным, ол жаңағы артық мынау химиялық дәрілерді қолданатындар да бар. Олар денсаулыққа өте зиянды. Ертеңгі күні әртүрлі ауруларды алып келуі мүмкін. Сол үшін жастарға айтарым, енді бұл жаңағындай жалпы тек қана таза өнімді істету керек. Тек жаттығумен. Иә, жаттығумен. Таза өнімен, етпенен, қазақ еті ғой, ет қой енді. Қымыз шүбәт деген сияқты. Иә, енді өзіңізді көріп отырып, біздің көрермендеріміз біраз осы салауатты өмір салтын ұстануға, спортпен айналысуға қызығушылықтары артты деген сенімдеміз, қажеке. Енді қайтадан әнге оралайықшы. Гитараңызды қолыңызға алып, тағы бір әніңізді орындап берсеңіз, өйткені жаңағы ән бізге кішкене қысқа-нұсқа аздық етіп отыр. Қандай ән орындап бере аласыз? Енді елге көп танылған әннің бірі Мақпалжан деген ән. Шахаризаттың орындауында, иә? Шахаризат орындауында, иә. Таралған. Мақпалжан гүлінсін, тез орал жылғысын. Сымбаттым сарылысын, мен ойлап жүрмісін. Бал сезімді бақытымсын, асыл жан жақұтымсын. Қадырыңды білгенім, қасиет деп сүйгенім. Әппағым, әппағым, арналар тәттәнім. Есімінен кетпейді оу, бір жүрген шақтарым. Әппағым, мақпалым, өмірдік мақтаным. Борымың шаштарым, қиылған қастарым. Ай, бәрекелді, тамаша. Жалпы, байқайсың мұнан зерке, қажекеңнің әндері ерекше. Әр қайсысы өзінің бір ерекше қолтаңбасы бар сияқты әр туындыны. Сөзі де, әуені де барлығы тұнып тұрған, жүректен шыққан. Рахмет. Осындай әндер дүниеге келе берсін. Бүгін уақытыңызды бөліп, Таңшолпанға арнай келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Көрермен қауымға қасиетті жұманың таңында айтар таңғы тілегіңіз болса, сонымен қорытындылап жіберейік. Ардақты бауырлар, ардақты ел жұрт, қазақстандықтар, сіздерге әр қашан таңдарыңыз арайлап атсын, тек қана жақсылық қуаныш болсын, той думанды көп болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тек қана жақсылық тілеймін сіздерге. Аман болыңыздар, бай бақытты болыңыздар. Айтқаныңыз келсін. Қымбатты көрермен қауым, бізде жұманың, яғни жұмыс аптасын осылай әдемі тілекпен қорытындылаймыз. Таңшолпан 3 сағат көлемінде сіздермен тікелей эфирде болды. Алматы студиясында бүгінге өз жұмысын аяқтайды. Иә, алдағы сенбі, жексенбіде жақсылап тынығуларыңызға тілектестігімізді білдіреміз. Қазір енді елордамыздағы әріптестерімізге сөз тізгінін ұсындық.